Армысыз көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Гүлім Чәки. Елімізде жалақы, зейнетақы, немесе күнкөріс минимум өскен сайын тауар, азық-түлік және коммуналдық қызметінде бағасы шарықтайтыны, дәстүрлі үрдіс екені аян. Адамға бірінші керегі азық-түлік, ал оның бағасы жыл сайын өсіп келеді. Қарапайым халық үшін бағаның сәл өсуінің өзі қиынға соғады. Қазірдің өзінде базардағы бағаның бірте-бірте өсе бастағаны байқалады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қымбатшылық халықты қысады. Алайда халық бұндай дәстүрлі үрдіске тіпті үйреніп кеткендей. Баға өскен кезде бәрі наразылық білдіргенмен, бірақ кейін қымбатшылыққа да көнеді. Сөрелердегі толы дүниені алғын келгенмен, қалтасының түбіне қарайтын сатып алушылар нанның да бағасы өсіп, небір қолайсыздықтар туып жатқанын айтып шағымдануда. Не деп айтам, азықтылықтың бағасы керемет. Енді пенсиямыз әрең жетеді, десе, расын айтсақ. Балам госорганда істейді, госслужащий. Алатындар 80 мың, 70 мың, екі баласы бар. Басқа не деп айттам? Айту тыныштық берсін дейміз, қазақ халқы, жуас халықпыз ғой, момын. Қымбат, қымбат боп тұр ғой, енді оны көпшілік берген көрген ұлы той деп, іштеңе деп жатқанымыз жоқ. Баламыз енді тамақсыз болмайды. Әрине, қиын қазір кезде бәріне де. Жалғыз біздерге емес, бәріне де. Бәрі де қымбат. Зейнетақыны бір ай күтіп, бір күнде жұмсаймыз. Қорқынышты болып барады. Қайда жеткізе алмай дал боламыз. Бәрін қымбаттатып жіберді. Тамақ алмай болмайды, нанды да қымбаттатып жіберді. Бәрі орнығады деген сенімдеміз. Жалақы өскен күн емес, өсіреді деп жарияланған уақыттан ақ бағаны шарықтататын саудагерлер жетерлік. Халыққа қызмет еткесін, халықты ойлау да керек қой, дейді наразы халық. Енді белгілі ғой, бағалардың бәрі қымбат. Ақша қосты президентіміз зарплатаға, бірақ зарплата қосқанша уже алдын ала 10 есе ғып бағасын бәрін көтеріп жатыр. Бүгін Семей қаласында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Аманат партиясының кезектен тыс 22-ші съезіндегі тапсырмасына сәйкес Қазақстан темір жол ұлттық компания акционерлік қоғамының бастауыш партия ұйымы базасында қоғамды қабылдау бөлмесі ашылды. Бүгінде бастауыш партияның ұйымының жұмысына басымдық беріліп отыр. Себебі ол партияның негізі болып табылады. Қазақстан темір жолы ұлттық компания акционерлік қоғамының бастауыш партия ұйымының құрамында 700-ге жуық партия мүшелері қызмет атқарады. Халыққа жақын болудың бір амалы жұмысшыларды толғандырған мәселелерді білу, әрі оның оң шешіміне ықпал ету. Негізінде біздің қаламызда бастауыш партия ұйымының 27 организациялары бар. Солардың ең үлкені Қазақстан темір жолы болып табылады. Бүгіннен бастап біз бұл жерде осы мекемеде істейтін азаматтарды мен және менің әріптесім Нұржан Бахаев екеміз қабылдайтын боламыз. Жұмысшылардың кез келген сұрақтарына жауап береміз. Осы мақсатта ашылған партияның алғашқы қабылдауында 10 шақты жұмысшы жазылған. Олардың көтерген мәселелері сан түрлі. Бірі баспана мәселесін көтерсе, енді бірі жол мәселесін, азық-түлік бағасын реттеу сауалдарын қойды. Оған қоса жастарда келіп көкелеріндегі сұрақтарына жауап алды. Депутаттар болса барлық сұрақтарға заңнама аясында жауап берді. Осы бөлмеде өткіземіз. Бұның ішіне бұл жерге келіп алатындар осы Аманат партиядан неткен кісілер келеді, регистрациясын өткен. Және осы Қазақстан темір жолын бөлмесін жұмысшылар бұйырса, осы тұрғындар, осы район тұрғындары да келе алады деп ойлаймын. Атаулы бастама партияны трансформациялау, азаматтар мен келе байланысты күшейту жұмыстары аясында жүзеге асырылуда. Мұндай қабылдаулар тұрақты негізде жүргізіледі. Сонымен қатар жергілікті жерлердегі халықтың мұң мұқтажына құлақ асып, олардың өтініштерін қабылдау болып табылады. Гүлім Чәки, Дәулет Айтказинов, Сұңқар Толымхан, ТВК телеарнасы. Көктем келгелі қаланың шет аумағындағы тұрғындарының қорқынышы арта түседі. Қорқынышының себебі де белгілі. Қардың еріген суы үйдің ішіне кіруге шақ. Балалардың ойнайтын алаңы тұрмақ басып өтер, құрғақ жерде жоқ. Тізеден келетін батпақ суып кешіп жүруге мәжбір болған жандар редакциямызға келіп шағымданған болатын. Толығырақ келесі бейнематериалда.
Әлеуметтік желілерде көше бойларын су басқан видеолар толып жүр. Мәселен, мына кадрлар Абыронай көшесінің қазіргі күйін көрсетеді. Ерген қар суы үй ауласына құйылып жатыр. Абыронай көшесінің тұрғындарында жағдайы мәз емес. Мы находимся на улице Оборонная города Семей. У нас очень. Біз Оборонная көшесінің бойында тұрмыз. Жаңбыр қар ери басталса, бізді күз бен көктем мезгілінде біздің көшемізді су басып, көлге айналып отыр. Біз жыл сайын сол суды басу үшін шылаққа тапсырыс беріп, күн сайын судың үстіне көмейміз. Кеше қала әкімдігіне хабарласып, осы мәселе туралы айтқанда, олар жақында келіп, суды тазалаймыз деген болатын. Бірақ ешкім келмеді. Балаларымызды сабаққа баратын уақыттар жақындап қалды. Қалай барады белгісіз, не жол жоқ жүретін. Тіпті біз түнде үйіміздің жанын күзетуге де барамыз. Көктемде Семей көшелерінің басым бөлігіндегі жағдай осы. Қар су ағатын кәріз құдықтары да жоқ. Кейбірінде мұндай жүйе мүлдем қарастырылмаған. Сондықтан қар еріп, жауын жауса, жаяу адам тұрмақ көліктерінде жүруі қиындайды. Біз мына Семей қаласының Оборонная көшесінің тұрғындарымыз. Бізде жылда осылай міне көктем, күзде осындай проблема сумен өтелмейміз. Осы ақырғы 4-5 жылда міне осылай су қатты нетіп кетеді. Балалар жаяу жүре алмайды. Біз өз машинамен әзір өтеміз. Кейде батып қаламыз. Мына жерде грузовой машиналар келіп сүйреп шығарады. Осы жерде бірдеңе қылып әкімет көңіл аударып, жолдарды бізге істеп берсе жақсы болар еді. Семейде қала жолдары жиегіндегі еріген суларды және жаңбыр суларын соруға 16 миллион теңге бөлінді. Жоспарда 25 мың метр куб еріген суды сорып шығару және 5 мың метр куб инертті материалды жеткізу жоспарланған. Жеткізуші болып Семей тазалық жауапкершілік шектеулі серіктестігі анықталды. Бұл туралы Семей қаласының аймақтық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте жауапты органдардың өкілдері айтқан болатын. Не біз не магазинге дұрыс бара алмаймыз. Не надо этот колонкалар мы что они суа келелмейміз даже. Потому что ботимен жүреміз. Ол галош пен ботим. А балалар галош боти келмейді ғой тоже. Соны аяқтары бәрі суы болады. Бір емес, 5 баламыз бар, барынша бой. Көршілердің балалары бар, кешке жақын қайтады. Таңертең үшін болмайды. А кешке жақын қайтар кезде не суы болып невозможно жүруге бару ғой балаларды. Тұрғындардың шағымы сейілер емес. Бұдан бөлек көше бойларында қоқыстың шығарылмағанына да жұмадан асты. Біздің мәселеге кішкене де болсын назар аударып, жандар ашитын жан табылса дейміз дейді тұрғындар. Хотя бы для нас, для людей. Ең болмағанда осында адамдар тұрады ғой деп жол жасап, осы суларды тартып берсе ғой. Кімге барып, өз назарымыздың айтарымызды да білмейміз. Бізде суды тартпақ түгілі қоқыстарды шығармағанына 2 апта болды. Хабарласақ келеміз, жинаймыз деген. Бірақ көріп тұрғандарымыздай әлі шығарылмаған. Бұл дегеніміз ұят қой. Назарбаев мектебі мен спорттық комплекс мекемесінің қасында осындай жағдай орын алып жатыр. Болашақ чемпиондар осындай жағдайда тұрулары керек пе? Ұят, айтатын сөзім жоқ. Ең көп зардап шегетіні жекеменшік сектор тұрғындары. Олар жол бойындағы үйлерін судан қорғау үшін құм сеуіп, бөгеттер жасап, әлекке түседі. Осылай жұрт жергілікті биліктен қайыр болмады деп өкпелі. Гүлімчәке Дәулет Әткәзенов, Марат Сағымбаев, ТВК телеарнасы. Абай облысының тұрғындарына жаңа құжаттар қажет пе? Әділет министрлігі бұл сұраққа жауап берді. Бұл елде бірден үш жаңа облыстың құрылғаны туралы хабардан кейін көптеген қазақстандықтарды алаңдатқан болатын. Қолданыстағы заңнаманың ережелеріне сәйкес, бұл реформалар жылжымайтын мүлікке және заңды тұлғаларға құқықтарды тіркеу саласында бұрын берілген құжаттарды қайта рәсімдеуді талап етпейді деп ведомстводан хабарлады. Елді мекен атауының өзгеруі және жылжымайтын мүлік объектісі мекенжайының басқа да деректемелері, көше атауы, ғимараттың, үй-жайдың реттік нөмірі жылжымайтын мүлік тіркелімі ақпараттық жүйесімен интеграциялық өзара іс-қимыл шеңберінде автоматты түрде жаратылады. Бүгінгі ақпараттар легосымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.